Бүгін Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясының 79-шы сессиясында Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары сыртқы істер министрі Мұрат Нұртілеу сөз сөйледі. Дипломатия мен халықаралық диалогтың басты алаңына айналған жиында еліміздің ұйымдағы бастамалары мен жаһандық бейбітшілікке қолдау көрсетуге арналған ұсынымдар айтылды. Төрткүл дүние көз тіккен сессия туралы Нью-Йорктегі тілшіміз Талғат Алманов айтып береді. Халықаралық қауымдастық, жаһандық қауіпсіздік, климаттық өзгерістер мен ядролық қарусыздану мәселелерін бірігіп шешу қажет. Бұл туралы Біріккен ұлттар ұйымының мінберінен сөз сөйлеген сыртқы істер министрі Мұрат Нұртілеу айтты. Ол өз сөзінде жаһандық деңгейдегі өзекті мәселелерге тоқталып, Біріккен ұлттар ұйымының тиімді әрі сенімді ұйым болып қалу үшін оның реформасын жалғастыру керектігін айтты. Сондай-ақ климаттық өзгерістердің салдарынан болып жатқан құрғақшылық, су тасқыны және басқа да апаттардың әлем елдеріне тигізіп жатқан әсерлерін тілге тиек етті. Бірде бір мемлекет елемеуге болмайтын тағы бір қауіп бұл климаттың өзгеруі. Биылғы жыл болжам бойынша тарихтағы ең ыстық жыл болады. Құрғақшылық, су тасқыны және басқа да климаттық апаттар адамдардың өмірін қиып, бүкіл әлемдегі экономикаларға зиян келтіруді жалғастыруда. Біз 20-лық топ елдерін және көпжақты даму банктерін Париж келісіміне сәйкес табысы төмен және орташа елдерге жасыл технологиялар мен жеңілдетілген қаржыландыруды ұсына отырып, жауапкершілік танытуға шақырамыз. Биылғы сессияның тағы бір ерекшелігі жасанды интеллект мәселесі ұйым тарихында алғаш рет күн тәртібіне енгізілді. Бұл жасанды интеллекттің қарқынды дамуы және оның жаһандық қауіпсіздік пен экономикаға ықтимал әсері туралы халықаралық қауымдастықтың алаңдаушылығын көрсетеді. Қазақстан Біріккен ұлттар ұйымы осы революциялық бағытта жетекші рөл атқара алады және атқаруы тиіс деп санайды. Біз технологиялық және цифрлық тұрғыда дамыған мемлекеттерді жасанды интеллектті барынша жауапты және бейбіт жолмен басқару үшін жалпы этикалық нормалар мен стандарттарды әзірлеуге белсенді қатысуға шақырамыз. Біріккен ұлттар ұйымының жасанды интеллект жөніндегі офисін құру осы бағыттағы маңызды қадам болар еді. Қазақстанның сыртқы саясаты бейбітшілік пен келісімге негізделген. Мұрат Нұртілеу Біріккен ұлттар ұйымының алдағы 80 жылдық мерейтойына орай барлық мүшелерді бірлесе отырып жарқын болашақ құруға шақырды. Айта кетейік, 20 күнге жуық созылған 79-шы сессия ертең аяқталмақ. Талғат Алманов, 24 KZ, Ақштан.